Түркияның атақты шахматшысы Эдиз Гюрель олимпиада чемпионы Арджун Эригаисиді ұтып алды. Deutsche Schach Bundesliga. Кеттік. Уәзірмен болатын эндшпильде үш ереже бар. Біріншісі: уәзір бүкіл сарбаздарды қорғау керек. Екіншісі: құтылмайтын шақты болдырмау керек. Үшіншісі: өтетін сарбаздың мәртебесі өседі. Сонымен, патша B3 өте өрескел қате. D6 өрескел қате. Патша G7 тағы да бір қате. Енді уәзір B5 шах, былай, уәзір A5 шах, патша B3, патша B5 шах және патша H1. Өйткені құтылмайтын шақты болдырмау керек. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 деген әңгіме болып кетеді. Патша уәзір D4, D7 алға қарай. Құтылмайтын шақ жоқ, өйткені бар болғаны былай шақ дейді, қашып кетеміз. Патша D3, уәзір C6, былай, уәзір C7, патша E1. Түсініксіз шешім, неге бұлай істеді? Және екінші уәзір. Ал, ал қайтесің деген сияқты. Былай, шах және осымен ойын аяқталды.